Ассалаумағалейкум, достар! Бүгін сіздерде Speakel KZ каналы. Бүгінгі видеода, достар, бүгін ана Facebook аккаунттың короче, банға тығудың және бұл аккаунтты жоқ қылуды қазір көретін боламыз, қазір түсіріп жіберетін боламын. Бүгінгі каналда, короче, достар, жаңадан видеолар шығып отырады, көптеген қызықты видеолар, көптеген қызықты нәрселер шығып отыратын болады, достар. Енді біз банға тығудың жолын айтатын боламын бүгінгі видеода. Мәзірінде, мысалы, мынандай, міне, осы аккаунтты настройкаға кіресіздер, астына түсесіздер да, сосын «Управление с аккаунтом» дейсіздер. Міне, «Деактивировать и удаление» деп тұр мына жерде ортасындағы, достар, соны басасыздар да, загрузка болсын. Міне, «Удаление аккаунтом» дейміз, «Продолжить удаление аккаунт» дейсіздер, сосын «Продолжение удаление аккаунтом» дейсіздер да, «Удалить аккаунт» дейсіздер. Сосын паролін жазып, қазір, достар, паролін жазам. Достар, міне, мен паролін жаздым, «Продолжить» басамыз, «Удалить аккаунт» деген басамыз, достар. Короче, міне, бастық, болды, автоматически шығарып жібереді. Болды, достар, болды, енді аккаунт бұзылды осымен, достар. Енді 30 күн өтеді, сосын аккаунт жоқ болып кетеді. Енді сіздердің біреулерге керек емес болған аккаунттар енді жоқ болады. Мына жерде ближайший, мына жерде ближайший 30 дней дейді, 30 днейден кейін удаление болады, достар. Бірақ 30 күн өтпей тұрып восстановить етіп алсаңыздар болады, достар. 30 күннен кейін уже керек емес болып, Facebook өзінің өтпей қалған аккаунттарын жоқ қылып жібереді, достар. Осымен осы видео бітті, достар. Енді сау болыңыздар, достар.